Сәлем, достар. Бүгін Сәлем, достар. Короче, бүгін біз выживать етеміз. Білмеймін, біз қыстан шықтық, короче. Немене білем? Не? Ағаштарды қарасай. Ағаштарды қарап екен, сұр болып кеткен. Ох, бля, сундук. Сундук, сундук. Оны сундук қостыңдар ма? Иә. Бәсе. Oh my God. Е, тоқта. Өбір кім тонады? Кім тонап кетті? Ей. Тамақтардың бәрін мен алдым. Jingle Bells болып отыр ғой, короче. Кеттік. Кім тонады? L, G. Қайқа қарай барамыз? Балтам берші Ана маған. қарай. Қайқа барайық? Балтам берші Нақты ағаштар маған. көп. Кеттік, кеттік. Ағаштар көп? Жинайық. Андай кәдімгі ағаш керек бізге. Балта берші Ау, маған, иә, балта. Кәдімгі ағаш бар ма? Вроде нет. Еба, портал. Портал дей ма? Тона, тона, тона. Еба. Алдын алма. Маған да беріңдерші. О, күрекпен не шалбарды мен ақтадым. Маған қараңдар мен шалбарыма. Ё-моё, порталды қарасыңдар. Маған қараңдар мен шалбарыма. Дайте мне что-то. Мә, Бикоша, мә. Мә. Мә, Бикоша. Ақ қоймаң анан. Мә, шықтан, Бикоша. Ой, бомж екен бұл. Мына жердің координациясын жаттап алайық та. Болды. Ой, өс. Ой, түсіп кетейін деп қалдым. Осы жерге үй салайық болмаса қасына. Осы жерге, давай. Не Қайерге жоқ қой, салдың? ағаш жоқ қой. Та ағаш тауып алайын мен. Барып келейін бір жаққа. Мен балта, ма, Бар сонда, балта берші. Балта бар ма кімде? А, ешкімде жоқ. Жоқ, ағаштар жоқ қой. Кет, мен қажам. Айбай. Аюлар жүр мына жақта. Өлтіре ма? Аю, аю. Өлтіре ма аю? Иә? Ұрсаң өлтіреді деп қалдым. Ұрсаң тиіседі. Кәне. Кәдімгі жер тауып алдым. Кән. Бірақ мен қыс жерге салғым келіп тұр үйді. Менде. Менде Ағаш жинап келемін онда. Міне, мына жақта ағаш бар. Мына жерде қар мен жаңбыр аралас жауып отыр ғой. А, мынау кәдімгі жерде жаңбыр жауып жатыр. Е, ұрмаңшы. Мен қазақ. Әдемі, е? Қар мен жаңбыр жауып отыр. Кайф қой екен. Jingle bells, jingle bells. Jingle all the way. Не, не не шошқан етін жейсіңдер ма? Ей, мен. Батып кеттім. Қазақ емессің сен онда. Ой, суға батып кеттім ғой. Қалай шығамыз? Майнкрафт бұл. Қалай шығамыз? Бәрі. Шыға алмай жатырмын. Я дикий арбуз. Оха. Шыға алмай жатырмын. Пешкі, пешкі кім жасайды? Кім верстак жасап қойды? Жасады ма біреу? Печке жасадыңдар ма? Тамақтан ал не өлеміз біз? Кім верстак жасады? Рамаш жасамады ғой, Рамаш, Рамаш. Мен жасайын ба? Онда балта қаяқтан тұр қолыңда? Ненің жаңа бонусын сундук. Бонус, бонус. Жасашы, біреу адам жас. Е, маған Кирка. балта жасап берші. Өзің жасап ал. Жасай алмайсың ба? Ағашпын. Ағаш Шауып. бәрін тонап жатсыңдар ғой, ағаш қанатты. Біз жауап беру керекпіз ба ағашты? Бекіш, анау не үшін керек, керек па өзі? Не ол? Мынау, Не ол? мынау. Мынау деген несі? Мынау Мынаудың атын аты бар білмеймін, шығар. мынау. Атын білмеймін, түрін көріп тұрмын әйтеуір. А, тростник па? Иә. Білмеймін. Керек. Керек ше. Не істемейміз ба? Ош, не қылды? Қар не құлап кетті ме? О, бірдеңке керек еді ғой, парағы. Параққа келген. Е, айтпақшы, бұдан не жасайын деп еді ғой. Парақ. А, кітап жасауға болады. Кітапты не қыламыз көтімізге? Кітап не қылуға болады? Шай ішесіңдер ма дейді. Ішем. Біз. Газ. Кімге ағаш керек керек? Ағаш Менде керек бар. Маған, маған, маған. Менде дым да жоқ. Ош, мынандай тауып алдым ғой көп пе? Не тауып алдым? Е, мына шығатын жол жауып тастадым ғой мен. Рамаш керісінше шығатын жолды сындырып тастады. Қаяқтасыңдар сендер? Жердің астындамыз. Қай жер? Жаңа жерде. Сен қай жердесің? Жасап Менде кет. Отырып алып. ағаш бар, кімге керек? Бекошаны тастап кетеміз. Ағаш бар бізде. Ей, жол тастаған не? Көм, көм, көмдік Бекошаны болып. Ойбай. Печка жасайын ба? Кімге керек, достар? Не алып берейін? Бля, қыс жерді жоғалтып алдық. Ана тұр екен ғой, міне. Координация еді. Ағаш жинап алайық. Сендер қыс жақта жүре тұрасыңдар ма? Жоқ, Мен менде ағаш бар жинап ғой. келейін. Кете Мен берейін. ағаш жинайын десем, ағаш Не жоқ бар? қой. Координатасы бар ғой. Не қыласың? А, печкамен алып кетіңдерші, Бекоша, алып кет. Бара аласың ба? Ойбай, қолымда не не дейтін еді, тас топор тұр да, қылыш тап, ой, қылышпен не Қоңыр сындырып қой жатырмын. жүр ғой. Жүре берсін. Не болып? Мен саяхатқа кеттім. Мен бұл жерге кетіп бара жатырмын, әйтеуір ағаш іздеп Ей, барамын. тамақ та жинап жүріңдер арасында. Сөйтіп жүр. Менде үш пик, не, не, пик пе еді, өзі, Шошқан еті. Шошқа үш. Пик. Пик. Дұрыс қой, ағылшынша пик деп аталады. Кәме өзім. Жаңбырды қойдырыңдаршы. Ойбай. Соны айтамын ғой. Ар жақта қар жауып отыр. Ей, жоқ ей, жаңбыр тоқтатсаң, қар жауы, қар да жоқ болып кетеді. Похуй. Қар жаумай қалады. Қайта ясно болып тұрған жер күшті ғой. Еще біз кәдімгі жерде жүрік. Жаңбыр бөтерлі ғой. Қыста нормаль жаңбыр жоқ. Не, Мен қар саған, жауады. мен сенен төсек жасаймын. Қарным ашып жатыр мен. Айтпақшы, төсек те жасауымыз керек қой бізге. Қарным ашып жатыр мен. Тамақ бар ма? Е, Бекошада печка бар ғой. Менде бар, менде. Сендерші. Ойбай, ойбай, бері кел. Бекошада печка бар. Е, Бұл Бір бізді қой керек бұл бұл па? бұл бұл выживанияның бірінші күні. Әлі біз 10 күн өмір сүреміз. Қайға жасаймыз үйді? Одан да. Короче, драконға шейін. Драконға А? шейін Үйді қанша қайда күн болады? жасаймыз? Білмеймін, бля, қысқа емес, кәдімгі жерге жасай саламыз, бір білесің қылдырайық та. Ағаштарды егіңдер анандай. Е, бір төсек дайын. Бля, мен қарным ашып жатыр. Алтын алма жей салайын ба? Үй. Тамақ бар ғой, өлтірсеңдерші, мен пісіріп жатырмын бүкіл. Алтын алма? Алтын алма бар ма, не? Алтын алма болғанда не андай. Жүн жинаңдар. Зәләтөл. Бекоша, Менде бір жүн бар. Менде де бір жүн. Бекоша, Ау, Жүн не қасыңнан істейсіңдер? шығаршы. Мен сен қасыңнан шығайыншы. Қалай шығады? Тауықтың жүні ма? Шығаршы. Жоқ, үй. Бекоша, не? печкаңды қойшы. Мына жерде қой жүр. Екі печка бар ма, не? Менде бір жүн бар. Мә, Бекоша, бет жасашы, бет. Менде енді бір жүн болды. Төсек жасашы, мә. Үш. Әмә ана жерде ана көк көмбектен алып кетемін гүлді. Мен не сиырлар шықты, oh my god. Е, сен төсек Қой. жасап деп бердім Екі ғой, қой. үстінде жасасай. Жасасай. Болды, мен өзіме төсек жасай аламын, короче. Ей, Менде Үш жүн тауып алдым. Аш кімде қанша? Сенде қанша? Біреу ақ. Сенде біреу ақ. Бекошаға бердім мен жеге. Қай жақта жүрді қой? Кәдімгі жерде? Кәдімгі жерде ғана ма? Иә. Қыста да жүре береді. Жоқ. Мына жерде міне біреу бір тағы да бір қой таптым. Қыста жүрмейді. Қой. Мен бір қой тап. Жүреді тек қана. Менде төрт жүн бар, төрт. О, болды, тағы үш жүн табу керек. Қайраш, сенде жүн бар ма? Үшеуін, е, мен Бекошаға, е, Бекошаға үшеуін бердім ғой. Үш жүн. Менде бір жүн, бір төсек бар. Бір төсек. Онда тоқта. Менде төрт жүн болса, өзіме жасай аламын. Міне, болды. Сенде бір жүн қалды, иә? Менде бір жүн бар. Сенде бір Иә, жүн бар. Менде бір жүн бар. Онда екі қой табу керек. Екі қой табыңдар. Бір қой таптым. Болды, бір қой табыңдар енді. Мен қылыш жасаймын мен өзі. Зомби бар ма? Иә. Иә. А, қой жүр ғой? Қой деші. Қой жүр ғой? Иә, иә. Тағы портал тауып алдым. Портал? Иә. Кән? Не бар ішінде? Айдалаға кетіп қалғанмын. Не бар ішінде? Как көрейін деп жатырмын. Көк, көк түс, көк түс. Мен тауып қойдым көкті. А, қой. Не алып Розби тауып алдым сосын. Оны Мен қызғылт сары бар. А, болды, өлдім мен жерге. Қызғылт Бір сары жүн бар. тауып алдым. А, бля, бля, өлдім мен. Өлдім. Көмектесіңдер, өлдім. Болды, өлдім деген. Ал, пока. Қойшы. Тамақ жеп алайын. Болды, өлдім. Бекоша, қош келді, геройым Бекоша. Үй салып алу керек. Қарасаңдаршы. Жүрміш. Мына қара. Не? Кішкентай тасбақа. Пышақ қой кішкене. Крипер. Ойбай, кімді? А! Е, тамақ. А, песок керек қой, а? Тамақ пісіріп жатыр. Өлдім, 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 Алты тамақ өлдім. бар ғой менде. Кімге тамақ керек? Керек емес маған. Үш тамақ бар менде тағы. Ағаш керек маған. Қаш. Ағаш толып тұр ғой. Қарасай, ағаш пусто да ғой, жоқ та. Мен кеттім қысқа. Қыста толып тұр ағаш. А, скелетони, балерини. Нет, Бекоша, Бекошаны шығарып алшы судан. Бекоша, өлдің. Скелет, екі скелет келе жатыр, Бекоша, қаш. Ей, гандон. Еще анау жай жүргізетін. Подарки. Болды, шынында. Палкамен жабыламын мен зомбиға. Кете зомби. Мені ұрамайды дейші. Өлтірдім. Қаяқта жүрсіңдер, е? Крипер келе жатыр. Ай, крипер, крипер. Болды, жарылды. Кімнің? Тағы бір крипер келе жатыр. Кән. Артында. Тарс. Бекоша, мен сені құтқарам. Тарс. Давай, ора өлтіре бер, маған не қарап тұр. Ей, кім атып отқан? Тарс. Суға барып жарыл. Суға барып жарылғансың ғой, прикинь. Дымда өлмеді. Төрт сүйек бар менде. Не шықты ма? Лук. Лук па? Нет, лук бар тек қана. Е, мен біреуін бір ұра салдым да. Неменеге ұрады екенбіз? Жаным деген жаным болмады ғой. Айдаладан шығасың ғой. Шығасың. А, өлдім. Міне. Бірақ қарным аш. Тамақ. Сол қарны тамақ аш бар ғой болса. ішінде. Асап. Өліп қалдым. Бар, бірақ қалай саламын оны? Жер даладан шықтым. Жер Е, сендер қай жерде жүрсіңдер? Ұйықта, ұйықта, төсек бар менде. Бір рет ұйықтайық та хотя бы. Кесіңізші. Менде жоқ. Мен жүн бар шығар хотя бы. Бір жүн бар. Ай! Ай деппін ғой. Менде екі жүн бар екен, прикинь. Мынаңдар. Әке. Жасап алыңдар, мен мынау менің төсегім нахуй. Ай. Ай. Маған бір Ай. керек. Ай. Бар ма маған? Кім балық пісіреді? Сияған жоқ. Бибін, өз өзіңе жасап аласың, Бибін. Төсек, төсек, төсек. Маңдар. Қойып қойдым ғой, жүнді байқамай. Суға барып жар. Міне Бибін. Ей, төртеуміз негізі. Негізі төртеуміз. Иә? Енді Oh my не god. қылайын төртеу болсақ? Енді қай жаққа жазамын? Жатамын. Монстрлар толып Берсеңдерші жүнді енді. Жүн жоқ. Бибін, сенде қанша жүн бар? Нөл. Беріп қойдым мен біреуге, братан деген. Берші қайырыш. Ашы қайырыш берші бағана төсекті. Төсек жоқ. Жүн беріп Мынау қойдым, кім алды қайырыш енді? қалдым. Қайырыш Жүн сенде бар деді ғой? Мынау ма? Берші. Сенде жүн бар дейді ғой? Менде а мен бір жүн бар. Ойбай, бір қой табу керек екен ғой. Жаңа сендер таптым дедіңдер ғой. Алма ана жүнді. Бекіш алды болды. Жау. Тай Бекіш, ай, суға кет нахуй. Бекіш, ана жерде сары не тұр? Не? Қара 100% тигізеді, қара маған. Қылғызларыңды ақты табасың. Не, бедрок версияда да, да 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 да, я, короче, да да. Скелеттер қашу мүмкін емес, короче. Оқ атады ғой сол кезінде. Ой, гандон. Бекошаны құтқарамыз скелет. Мен қаққа шығамын. Не дейсің? О, лук түсті. Мен жоқпын ғой. Бекоша маған десе, бля, мен өлтірдім. Ай, зомби ұрып жатыр. Бекоша ұрлап кетті, өлтіріп жатыр едім. Мал сынды болды. Лукым сынды, сынды, сынды. Лукым. Ағаш жинап келейінші мен. Кімге крипер керек? Крипер? 60 ағаш бар менде. Крипер? Крипер жарғын. Кім өлтіріп жатқан? Мынау зомби. Әйбіш, әйбіш деп. Апшу, апшу деп жатыр. Бергеші. Елге келе жатсың. Ей! Берге. Скелет ненің үстіне мініп алған? Мен. Менің бе? Ненің үстіне мынау? Ана жерде хм хм дейтін жүр ғой. Зомби хым хым дейтін жер. Жоқ, анда, анда, анда. Е, мынау ауылын тауып алды ма? Сол, бар ғой не жақында онда. шығады, не шығады. Ондай, ондай не жоқ. Әне, Үй салайын деп жатырмын мен. Үңгірде тұра тұрайық. Ана жерде де хым хым хымның зомби тұр. Екеуі еще. Хым хым емес, ол житель аты. Жерде тұра тұрамыз ба? Зайба болсын ана. Зомби житель деп жатыр. Сука! Болды, өлдім мен. Әйбіш, әйбіш. Әйбіш, әйбіш. Өлдім болды. Ұрып қойма. Ұрып қойма мен. Ұрып қоймаңдар, өлтіріп тастайсың. Ішексің ба? О, көмір таптым. Аригатто, мяу, мяу. Не әкеле жатырмын зомби. Ойбай. Өлтіріп тасташы мені, дымда жоқ өлтіретін. А! Жау, жау, бейбіт, жау, жау. Айқайлай бермеші. Сен қашсай? Ұр мені нахуй. Ұр, өлтіріп тасташы. Өлтіріп Малсың тасташы. ба? Өлтіріп тасташы. Қош бол. Дохуя көмір. Құрыш ары. Өлтіріп тасташы. Өлтіріп тасташы. Шын өмірде өлтіре алмайсың. Е, Обидеться. Мына сынып қалып келіп качок мой. Не тауып алдым мен? Гранит тауып алдым ғой. Гранат не? Гранат дегеніміз гранит болады. Не бәле? Ойбу, жүгіре алмай қалдым мен. Песок. Зомбилар талайтын болды. О, қайттан шықты ғой гранит. Терезе керек па? Қашан күн атады, е? Ерте. Енді ұйықтамаса атпайды. Енді төсек тапсыңдаршы. Жүн, Бір адам табу керек қой. жүн тапсаңдаршы. Сол төсек тапсыңдар. Сол бейімге табу керек қой. Құмаш бейімдікі тұр ғой, менікі тұр. Онда Бекош табу керек. Неге? Менің тұр ғой. Қызғылт сары түрде. Онда Қайрош табу керек. Қайрош жүр ғой қараққа. Білмей. Е, сен үш ақ кроваттың оранжевый айналдырып тастадың ба? Иә. Ол менікі еді ғой. Қой. Мен саған үш жүн бердім ғой. Өзің жасамайсың ба, неғып Бекошаға бердің? Жасап бердім ғой, менде ағаш жоқ еді ол кезінде, ағаш. Өтірік алдама, сен жасап бер деп айтқан жоқ, аузыңнан да шықпады ғой. Мә Бекоша дедің ғой. Ебать, көмір. Газ. Қанша? Менде хотя бы бір жүн бар шығар. Менде екі жүн бар. Менде бір жүн бар. Онда болды, жасай аласыңдар. Болды, күн атты ғой. Ұйықтай Жасай салсаңдар шуны. Әркім өзінің төсегі. Жинап. Мен мына жақта көмір тауып жатырмын ше. Өлтірші. Жердің басында жүр қой. Бітпейді ғой көмір. Скелет пен скелет төбесі жатыр, кім ұтады екен? Мә берейін ба? Ой, бля. Көмір таптым. Керек па көмір? Көмір тап. Нақ мен Ебать, қасымнан сені жап жарық қой менде. Өлтіреді Негр қазір ана сені. скибиде негр болып жатыр ғой Кім өлтіреді? экран. бір-біріне Енді сен төбелесіп далып жатыр. шақтап жүрсің. Ол да шахтада жүр ғой. А бұл төбеде жүр ма сәл сәл? Төбеде жүрмін. Сәл сәл емес, төбеде жүрмін кәдімгі. Не, железо жоқ қой. Өлтіреді, өлтіреді. Ей, Келіп барып сынам дегенше қазып жатқан. төсекті сындырып тастады Қайрош. Мал! Би қаттысың ғой. Өтірік алдай. Ей, бейбіт қақты. Еба. Бек бірге бір на. Өртенесің. Ағашқа Бейбіт осы тығып алып. жүре тұршы ама. Мен қазір не қылып шығамын қасыңнан. Кімге керек? Маған Нормально. берші берші. Малсың ба? Ебать, не болып жатыр ше мына? Нормально ма? Бола ма? Норм. Норм. Бекоша кеттім мен. Кіріп бара жатырмын. Lan бейбіт кірмей отыр. Ұстады ғой қазір. Тезірек. Қазір шығамын қасыңнан. Кетірші мен мечім жоқ, киркам жоқ. Бля, аштан өлемін қазір. Сол ағаштан менде нөл ағаш блядь. Мә, жүн кімге керек ала беріңдер. Мақұл. Қаншасын? Табиғи. Төсек жасамайсыңдар ма сендер? Сау болыңдар, достар. Сау Сау болыңдар. Бірінші, короче, бірінші күніміз бітті. Сау.